Австрия астанасы Венада үшжақты кездесу басталды. Оған Европалық одақ пен АқШ және Иран сыртқы істер мекемесінің басшылары қатысуда. Тараптар Тегеранның ядролық бағдарламасын талқылауды 24-ші қарашаға белгілемек. Яғни ресми Тегеранның ядролық бағдарламасын бейбіт мақсатта іске асырып жатқанына толық кепілдік беретін келісім шарт соған дейін дайын болу керек. Ол бастағы келісім солай болған. Егер осы аралықта құрамына АқШ, Ресей, Қытай, Франция, Ұлыбритания және Германия кіретін халықаралық мамандар келісімге қол қоятын болса, онда Иран бір айдан кейін өзіне салынған санкциялардан босатылады.